Өмірімді сүріп жатқан кезеңдерімде көптеген адамнан жолда жүріп өткен жолымда түрлі адамдар кездесті. Соның мысалы сені жасамасаң да жасады деп айыптауы, кінәлі болмасаң да кінәлісің деуі, жаныңды шығарып жіберетіндей сөздер айтып сені жазалауы өте ауыр да. Мен сондай кезде бұрын жылап қала беретінмін. Қазір енді осы бір Алланы тани бастағанда, өзімнің кім екенін дұға бастағанда бұлай дұға қыламын. Ерекше мейірімді рахымды Алла, сен бәрін көресің, сен бәрін естисің. Сен сондай Алласың, құдіреті шексіз, нығметке бөлеушісің. Менің тарапымнан сенен сұрарым, сенің мадақтауың арқылы сенен сұраймын. Менің мінезімді көркеметші. Және де менің жолымда кездескен барлық адамдарды көркем мінезді қылшы, шынайы қылшы, жарқын қылшы жүздерін деп тілеймін.